Бүгінгі тақырыбымыз бізде нефротикалық синдром мен нефритикалық синдромның негізгі айырмашылығын айтатын боламыз. Нефротикалық синдром кезінде массивті протеинурия болады, яғни белок бұл зәрде белоктың көп болуы, 3 граммнан жоғары болуы. Зәрде белок көп болғандықтан, соответственно, қанда белок азая бастайды, яғни альбуминнің негізгі азаюы. Альбумин азайған уақытта, то есть белок азайған уақытта онкотикалық қысым төмендейді. Сондықтан да сұйықтық қаннан тінге өтеді де науқаста қатты ісіну болады. Яғни анасаркаға дейін ісіну өте қатты, жаңағыдай бүкіл денеге таралатын негізгі ісіну пайда болады. Бұл барлық денеге таралады. Содан кейін бауыр бізде осы белокты толтырғысы келіп, яғни компенсировать еткісі келеді. Бірақ та белок өндіруге организмде азот болмағандықтан бауыр жаңағыдай өзінің құрамындағы майды қанға жіберіп, майды бөле бастайды, яғни липидтерді бөледі. Қанда бізде гиперлипидемия, яғни липидтердің көбеюі орын алады. Осылай бізде нефротикалық синдром орын алады. Ал нефритикалық синдром кезінде керісінше протеинурия аз болады, то есть 3 граммнан аз болады, яғни жеңіл протеинурия. Содан кейін қан қысымы көбейеді. Қан қысымы көбейген кезде жаңағыдай бізде ренин, ангиотензин, альдостерон жүйесін еске түсірсек, бұл менің парақшамда бар, ісінуі болады, яғни бетте жеңіл ісінулер болады, осы нефротикалық синдром сияқты емес. Содан кейін эритроциттердің негізгі қанның қызыл клеткаларының негізгі бұзылысы болғандықтан эритроциттер, яғни қаннан бұзылып зәрге өтіп кетеді, яғни гематурия болады. Бізде осы нефронның негізгі элементі Шумлянский-Боумен капсуласы болып табылады. Шумлянский-Боумен капсуласы негізгі шумақша болады ішінде. Бұл шумақша майда капиллярлар, яғни клубочки дейді. Бұның негізгі қабырғасы 3 қабаттан тұрады, яғни подоциттер сыртқы қабаты, содан кейін базальды мембраналар, содан кейін эндотелий қабаттары. Енді бұл жерде айтатынымыз подоциттер, яғни сыртқы қабаты, бұл нефротикалық синдромда подоциттер зақымдалады, ал нефритикалық синдромда базальды мембрана мен эндотелий қабаттары негізі зақымдалады. Бар механизм осы.